Жылдам ақпарат тарады, көріңіздер, хабардар болыңыздар. Сәлем қымбатты көрермен, арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатырған соңғы жаңалықтарды алғаш арқадарынан біліңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, лайк басуды ұмытпаңыз. Депутат зейнеткерлердің банктер алдындағы қарызын кешіруді ұсынды. Балабиев премьер-министрдің орынбасары Ермек Көшербаевқа жолдаған сауалында қарызға белшеден батқан азаматтарға көмек көрсету үшін банктерге берешегін кешіріп, соттан тыс және сот арқылы банкрот деп тануға, төлем қабілетін арттыруға арналған заңның дұрыс жұмыс істеп тұрмағанын айтты. Мәжілісменнің сөзінше, аталған заң борышкерлердің ешкімнің көмегіне жүгінбей-ақ өтініш беруге оңтайлы жұмыс жасауы тиіс еді. Ал шын мәнінде бұл заңда банкроттыққа тапсыру тетігі де дұрыс жұмыс істеп тұрған жоқ. Қолда бар жалғыз ресурс өтініш қосымшасы арқылы жолданған өтініштер қанағаттандырылмай отыр. Соның салдарынан өмір бойы бенеттеніп зейнеткерлікке шыққан зейнеткерлер зейнетақысынан қағылып жатыр. Көпшілігінің банктер алдындағы төленбей қалған қарыздары бар. Сот орындаушылары бәрінің есеп-шоттарын бұғаттап, шетелге шығу мүмкіндіктерін шектеп тастаған. Банктерге барсаңыз, бар-жоғы 32 мың теңге зейнетақысы банк картасына түспей жатып жоқ болып кеткен. Зар илеген зейнеткерлерді көресіздер. Жағдайы зерттесек, зейнетақы кіріс көзі болып саналады және зейнетақы әлеуметтік қорғалған есеп-шот санатына жатқызылмаған делінген мәліметте. Депутат әлеуметтік қорғалған есеп-шоттарды ашу тек Каспий банкі, Халық банкі және Центр кредит банктеріне бекітілгенін, бұл банктердің филиалдары, тұрмақ банкоматтары көп жерде жоқ екенін айтты. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басып, жақындарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз. Қымбатты көрермен, бізді бақылауды жалғастырыңыз.